89-шы сабақ. Бір санымен амалдар қолдану. Мен бір санымен амалдар орындауды үйренемін. Бірінші есеп. Өрнектердің мәнін өз суретіне қарай орналастырып, мақалды құрастыр. Мақалдың мағынасын қалай түсінесің? Қараңыздар, 27-ні 3-ке бөлгенде қанша шығады? 9. 3-ті 9-ға өткенде 27. 6-ны 3-ке өткенде 18. 9-ды 5-ке өткенде 45. 5-ті 8-ге өткенде 40. Өз суретімен орналастырамыз. Ағаш тамырымен, адам досымен мықты деген мақал шығады. Ағаш тамырымен, адам досымен мықты. Достарымен бірге зерттей, көбейтуді бірдей қосылғыштардың қосындысымен алмастырып есепте. Екінші көбейткіш пен көбейтіндінің мәнін салыстыр. Қандай қорытынды жасауға болады? Бірдің көбейту кестесі берілген, бірді қай санға көбейтсең де сол санның өзі шығады. Екінші есептерге сызба таңда, олардың екі амалмен шығатындай сұрақтармен толықтыр және шығар. Сырым 8 жиек, ал Санжар одан 2 есе кем жиек суғарды. Неше жиек суғарды дейді. 2 есе кем. Міне, мынау кестесі болады қазір. Сызба. Аның сызбасы міне мынау. Енді келесісі, Мақсат 12 килограмм алма, ал Ануар одан 4 килограмм кем алма жинады. Әнің кестесі міне мынау. Б. Серуенге 5 ересек адам, ал олардан 3 есе артық балалар шықты. Мінекей мынау. Енді осы кесте бойынша есептерді шығаратын боламыз. Бірінші адан бастайық. Сырым 8 жиекке, С дейін. Мұнда 8 жиек. Ал Санжар одан 2 есе кем. Санжар 2 есе кем. Сонда неше килограмм алма жинады дейді. Санжар неше килограмм алма жинады. Ол үшін 8-ді 2-ге бөлеміз. Шешуіп 8 бөлінген 2 тең болады 4. Сонда Санжар 4 жиек суғарды. Есеп бойынша Мақсат 12 килограмм алма. Мақсат 12 килограмм алма. Ал Ануар одан 4 килограмм алма кем жинады. 4 килограмм алма кем жинады. Неше килограмм алма жинады? Ануар неше килограмм алма жинады? 12 азайту 4 тең болады 8. 8 алма жинады. 8 килограмм алма жинады. Б. Серуенге 5 ересек адам, ал олардан 3 есе артық балалар шықты дейді. 5 ересек адам, яғни ересек адам 5 және де балалар 3 есе артық. Балалар 3 есе артық. Мұнда біз 5-ті 3-ке көбейтеміз. Тең болады 15, яғни балалар 15 бала шықты, Мінекей. Үшінші, баған түрінде есептеп дұрыстығын тексер дейді. Бірінші мына есепті қарайық. 100 минус 24. 10-нан 4-ті азайтамыз, 6 болады. 9-дан 2-ні азайтамыз, 7. 76 шығады. 19-ға 6-ны қосқанда 25 болады. 50-ге 17-ні қосқанда 67 шығады. 57-ге 13-ті қосқанда 70 болады. Төртінші есеп салыстыр. 21 минус 19 неше болады? 21-ден 19-ды азайтқанда 2 болады. 10-ды 5-ке бөлгенде 2 болады. 2 жақ тең. 18-ді 3-ке бөлгенде 6 болады. 2-ке 80-ді қосқанда 82 болады. 7-ні 2-ке көбейткенде 14 болады. 3-ті 3-ке көбейткенде 9 болады. 40-тан 22-ні азайтқанда 18 болады. 3-ті 6-ға көбейткенде 18 болады. 2 жақ тең. 5А. Өрнек құрастырып оның мәнін тап. Ең үлкен 2 таңбалы сан мен 77 айырмасында ең кіші 2 таңбалы санды қос.
Өрнектердің мәнін тап. 15a минус 13 және b минус 2 плюс 18. Мұндағы a тең 5, a тең 10, a тең 30 және b тең 30, 43, 52 сандарына тең. Бірінші есеп бойынша a тең 5 және b тең 32 деп алайық. 15 плюс a, яғни 15 плюс 5. 15 плюс 5 азайту 13 тең болады. 15-ке 5 қосқанда 20, 20-дан 13 азайтқанда 7. Келесі b минус 2 плюс 18. b 32, 32 минус 2 плюс 18. 32-ден 2-ні азайтқанда 30, 30-ға 18 қосқанда 48.